Бағдарламаны әр қарай жалғастырамыз, достар. Студия төрінде құрметті қонақтарымыз келіп жайғасты. Dopamine Voice тобының өкілдері, дубляж мамандары Бекарыс Исмағұлов пен Камила Әлімбекова. Қош келдіңіздер. Қайырлы. Қалдарыңыз қалай? Бәрі жақсы. Енді сіздермен толық танысып алу үшін біз дәл қазір бір бейне ролик көрейік, одан кейін сұхбатты жалғастырамыз. Сен ешқашанда Рен-Гокудың дәрежесіне жете алмайсың. Ол сенен мықтырақ. Рен-Гоку жеңілген жоқ. Ол ешкімнің өлуіне жол бермеді. Ол берілмей барлығын қорғап қалды. Жалғыз жеңілген тек сен. Ал Рен-Гоку жеңді! Тағы да көрменге еске сала кетейік, біздің студиямызда дәл қазір жапон анимесін алғаш рет аударған жастар Берік Исмағұлов пен Камила Әлімбекова. Енді Dopamine Voice студияға келсек, бұл студия қалай құрылды, нақты авторлары кімдер? Ең басында біз қазақша бұғандай топ құрғатын білген жоқпыз. Менің өзім кішкентайымнан бастап орысша фильмдер көріп, соған қызығып жүрген кезімде бір ой келді. Неге қазақша фильмдер жоқ? Фильмдер бар, бірақ олардың аудармалары жоқ, дубляж деген сияқты. Сондай ой маған аниме несінде келді, көріп жатқан кезде. TikTok бәрі білетін шығар, бәрі қолдана TikTok'ты. Сол жерде мен деген өзім бірінші рет бастаған болатын, қазақша аударып. Бірақ ол кезде мен өзім кішкентайымнан орысшаға жақын болғандықтан, кішкене аудармасы қиын болды. Жасап көрдім, ең біріншісі жақсы шықты. Сол кезде біз Камила деген қыз бірге жасап жүргенбіз. Жұмаділ Әділ деген монтажер болып бізді байқап қалған болатын. Ол кезде оның өзінің бір аудиториясы болған. Сол кезде бізге бірге жұмыс істейсіңдер ме деп ұсыныс берген. Тамаша. Енді білуімше екеуіңде жастарың 18-де не бар, иә? Жалпы, өздерің аударасындар ма жапон тілінен? Жоқ, жапон тілінен емес, орыс тіліне аударылған анимені біз қазақша тіліне аударамыз. Орыс тілінен, нақты жапон тілінен емес. Түсінікті. Неге жапон тілін таңдадыңдар? Неге жапондық мультфильмдер? Себебі қазіргі кезде жасөспірімдер көбі аниме көреді. Бұрынғы кезде біз көрген мультфильмдер қазіргі кезде аниме сияқты болып. Балаларға ол аниме, оларға мультфильм сияқты болады. Және соған балалар қазір біз мультфильмде өскен сияқты, олар да анимеде өседі. Және біз өзімізді сол анимеде қызығушылымыз мол. Және сосын біз соны қазақша неге дыбыстамасқа деп ойлап көрдік. Сосын бірінші рет дыбыстаған кезде өте көп адам, өте көп жасөспірімдер соны ұнатты. Және тағы да шығарыңдаршы деді. Және сосын біз жапонша осы анимені ары қарай дыбыстауды жалғастыра бастадық. Енді қазіргі таңда қанша анимені дыбыстадыңдар? Әзірше тек «Сенің есімің» деген толықметражды анимені дубляж жасап шығардық. Енді әзірше «Атака Титанов» деген, мысалы, «Титандар шабуылы» деген анимені бастап жатырық. Әзірше бірінші серияға қарай бастадық. Естігімше оны барлығы күтіп жүр. Көрермендердің қызығушылығы жақсы. Жалпы сендер өздерің осы дыбыстауды арнайы студияда жазасыңдар ма, әлде өздерінің бір қолықтарың бар ма? Үйде отырбақ жаза бересіңдер? Соны айтайын дегеніміз, бізде студия жоқ, микрофонды көбісінде жоқ, көбісі телефонмен. Жа, бүркеніп аласыңдар. Бүркеніп алып, сондай бір шумоизоляция жасап, сол жерде дыбыстаймыз. Әркімнің өзінің телефонын. Бірнеше балаларда бар микрофон. Мысалы, менде. Енді көрермендерге ұнап жатыр ма? Сұраныс бар. Енді анимені қалай таңдайсыңдар? Аниме қазір таңдап жатқанымыз, қайсысы аниме көп көріп жатыр. Мысалы, Титандар шабуылы бізге бастағанымыздан бастап, Наруто деген сияқты анималерді аударыңдаршы деп жатыр. Соларға әркімге әр дауысы бар, әр кейіпкердің өзінің характері бар, соларға таңдап. Және біз өзімізге қандай аниме ұнайды, соны таңдаймыз. Басында, мысалға, мен бірінші көрген аниме, бірінші емес, енді ең жақсы көретін аниме Наруто болған. Және соны дыбыстап бастадым. Және сосын адамдар жақсы деп, сол тағы да дыбыстандар деді. Өзімізге қандай аниме ұнайды, соны қайсын біз көрдік, соны дыбыстаймыз. Енді бұл дыбыстауға сендер ешқандай ақы алмайсыңдар, иә? бірақ аудармашылар бар, одан кейін жаңағы дыбысты реттейтін мамандарымыз бар. Оларға қайдан ақша бересіздер? Әлде олар да тегін жұмыс істейді? Олар да тегін жұмыс істейді. Бұл жерде ойымыз ақша табу емес, адамдарға өзіміз ала алмаған нәрсені басқаларға беру үшін. Мысалы, біздің мен өзімше, мысалы, өзім ойымша кішкентай кезімде осында қазақша мультфильмдер көрсем мен өзім сүйіп көретін, мысалы, өзім армандаған нәрсемен жеткім келген. Ол балалардың да өздерінің мотивтары сондай. Мысалы, бізге қолдау ретінде біздің көрермендеріміз донат секілді жібереді. Әр серияға солай жинап жатырмыз. Тамаша. Енді топ деп жатырсыздар. Топтың құрамында неше адам бар қазіргі таңда? Топтың құрамында қазіргі кезде 12 адам бар. Толық сонда екі монтажер, және жоқ, бір монтажер, екі аудармашы, және қалғандары дыбыстаушылар. Енді осы мультфильм жаңағы анимені дыбыстауға, аударуға, өз еркімен келіп, мен де дыбыстайыншы, мен де аударайыншы дейтін бар ма сондай қалайтындар? Ондай адамдар көп. Көбісі біздің әділ деген монтажерымызға жазады, өйткені өзінің дауысын ұсынады. Бірақ егер адамның дауысы сол кейіпкерге келіп тұрса, оны аламыз. Кастингтар жүргізіп жатырмыз әлі күнге шейін. Ал бұлай айтқанда сол. Енді көбінесе сіздерді Инстаграм, ТикТок желісінде көріп жатады. Қазіргі таңда сол желілерде неше оқырмандарың бар? Әзірше ТикТокта бізде 80-ге жуық, 80 мыңға жуық, ал Инстаграмда мыңдай мыңға жуық. Енді аниме деп айтып жатырмыз ғой, барлық жаңағы сұранысқа ие, бірақ тәрбиелік мәні бар ма деп, қандай тәрбиелік мәні бар деп ойлайсыңдар өздеріңді ойлар? Мысалға, Наруто анимесін алсақ, көбі қазақ тіліне аударылмағаннан көре алмайды. Ал негізінде көп үлкен адамдар, мысалға, анимені ойлайды. Онша жақсы емес, кішкене әртүрлі соғыстар ішінде бар, ол балалардың психикасына әсер етеді ғой деп ойлайды. Бірақ негізінде жақсы бәрін түсініп қараса, онда достықты насихаттайды. Немесе достықты және өз арманына адал болуды насихаттайды. Және тағы да сол сияқты өте жақсы нәрселерді балаларға үйретеді. Және ол да біздің бұрынғы мультфильмдер сияқты өте жақсы нәрселерді үйретеді. Бірақ тек қана ол кішкене үлкен жақтан қарайды, үлкен тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан кішкене қиындау болуы мүмкін қарауға. Тамаша, енді қазіргі таңда жасырын емес, жастардың көбісі тез байып, тез атақты болуды армандайды. Енді өздерінде жастардың қатарында болғаннан кейін, осы сіздердің дыбыстауларыңыз, қазақ тіліне аудару артында қандай бір мақсат жатыр? Сол жайлы айтып берсеңіз. Ақша таппайсыңдар ғой енді. Неге қызығасыңдар? Ақша жоқ қой онда деген сияқты ғой. Ең басында адамдардың алғыс айтқанына оның өзі де адамға бізге мотивация болды. Ең бірінші дубляж жасаған кезде біздікі неге басқалардан айырмашылығы бар, өйткені бізде озвучка екі түрге бөлінеді. Біреуі закадровый деп, а біреуі дубляж. Дубляжды бүткіл дыбыстар алып тастайды, мысалғандай. Персонаждың оригинальный дауыстары бар ғой. Сол дауыстар жоқ болады, өзіміз соны шығарып кәдімгідей жасаймыз. Ал закадровый ояқта өзінің оригинальный дауыстар қалады, ал сыртынан адам дауысы жазыла береді. Мысалы, мына жерден қазақша естіліп жатса, артынан ағылшыншасы естіліп жатады. Түсінікті. Енді негізі осы аудармадан басқа, дыбыстаудан басқа өмірде немен айналысасыңдар? Студентсіңдер ме? Әлде өздерің бір мамандықтарың бар ма? Біздің топта 12 бала бар, 12 адам. Және көбі студент. Мектепте оқитын да балалар бар, 16 жаста. Және кейбіреулер 25 жаста жұмыс істейді. Мысалға, біреуі вақтыда жұмыс істейді. Біреуі, мен мысалға жазда официант болып жұмыс істедім. Және солай өзімізге солай айналысамыз. Және көбінесе бәрі оқиды көбі. Әйтеуір ақша бар деңізші. Енді өздеріңізге келетін болса, қандай мамандықты үйреніп жатсыздар? Мен РБМК медициналық колледжінде оқимын, республикалық медициналық колледж. Болашақ дәрігер? Не, болашақ дәрігер. Ал сіз? Мен СДУ-да Сүлеймен Демирел университетінде оқимын. Екінші курста халықаралық қатынастар дипломат боламын. Болашақта мамандықпен жұмыс істеу ойларыңда бар ма? Әрине. Енді болашақта сіздерде қандай жоспар бар, қандай бір нақты мақсаттар қойдыңыздар ма өздерің үшін? Бізде нақты мақсат бар. Біздің көбісі осы Алматыға келіп студия ашқанын қалайды. Мысалы, біздің әркімде, мысалы, жазған кезінде біреу көрпемен жамылады, біреуінде микрофон болады да, көрпеге жамылуға болмайды. Мысалы, жазған кезде звук әртүрлі болады. Сондықтан қазір Алматыда ойда бар студия ашуға. Сондықтан әзірше спонсор іздеп жүрміз деген сияқты. Спонсорды енді оны қазір біз көрермендер арасына айтып кетейік. Осындай керемет жастарды қолдап, егерде сіздер көмектескілеріңіз келсе, сіздер де осы қазақ балаларына осындай тәрбиелік мәні бар анимелерді аударып жеткізгілеріңіз келсе, мінекей спонсор болуға, демеушілік болуға дайын отыр. Dopamine студиясына хабарласыңыздар, міндетті түрде Instagram парақшаларыңызда, барлық TikTok парақшаларында бар. Тікелей байланысқа шықсаңыздар, міндетті түрде жауап береді деген ойдамын. Әрине жауап береміз. Тамаша. Ал енді өздеріңіздің аттарыңыздан жалпы көрермендерге, жастарға қандай ақыл кеңес айтар едіңіздер, қандай тілек айтар едіңіздер? Мен айтқым келгені, ешқашанда әрдайым өздеріңіздің ойларыңызды және жеке пікір ойларыңызды біліңдер деген. Личное мнение дейді ғой. Біліп, және өздерің қойған мақсаттарыңа жете беріңдер. Ешкімді тыңдамай, егер сіздер оны дұрыс деп шешсеңіздер, сонда жолдарыңыздан таймаңыздар. Тамаша, керемет. Ал Камила, сіз не айтасыз? Мен айтарым, ешқашанда өз ойларынан таймаңдар, және егер бір мақсат қойсаңдар, оған жетуге тырысыңдар, және ешқандай қиындықтардан қорықпаңдар. Себебі қиындықтар олар жай берілмейді адамға. Олар сол қиындықтан өте алады-ау деп беріледі. Және менің ойымша, егер бірнеке бола алмайды ғой деп ойласан, ол бәрі болады. Себебі біз осы Dopamine Voice студиясын ең бірінші құрған кезде, біз осылай жерде отырамыз деп ойлаған жоқпыз. Біз ең басында, мысалға, 400 просмотрға қатты қуанып, мен әрбір лайк, мен өзім осы TikTok-тағы парақшаның админімін, мен аккаунтта сонда барлық комментарийға жауап беріп, түні бойы ұйықтамай соның бәрін қарап отыратынмын. Ал қазір, мысалға, 100 мың көру, просмотр, бұлың бәрі бізге бұрында болмайтындай сияқты көрінген. Ал бір жұмыс істесендер, бірнеке өздерін ұнаған нәрсені істесендер бәрі де болады деп ойлаймын. Ой, рахмет сендерге. Сендер сияқты осындай талантты, халықтың жанашыры болып жүрген жастарымыз көбейе берсін. Сендерге барша табысты тілеймін. Денсаулықтарың мықты болсын, ауырмаңдар және де демеуші табыңдар. Мықты демеуші тауып, аңсаған армандарыңа жетіңдер. Рахмет. Ал біздің арнамызда дәл қазір жарнама, одан кейін ары қарай жалғастырамыз.